Еліміздің басты құндылығы тәуелсіздік. Алаштың айбынын асырып, ата-баба армандаған күнге жетіп, жасампаздықтың даңғыл жолына түскенімізге 30 жыл толып отыр. Бұл тарих ауқымымен алып қарағанда аз ғана мерзім. Алайда алаштың мұраты жүзеге асқан осынау қасиетті күннен бергі кезеңде мемлекеттілікті қалыптастырудың үлкен үлгісі артта қалып, жаңа Қазақстан тарихының айқын беттері ашылды. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тәуелсіздікке арналады. 30 жылда орын алған негізгі оқиғалар мен жеткен жетістіктерімізге тоқталып, егемендікке қалай қол жеткізгенімізді еске түсірейік. Қазақстанда жоғарғы кеңес үйінің алдында саяси митингілер өтіп жатты. Бұрынғы кеңестік республикалардың соңғыларының бірі болып, егемендік шеруіне Қазақстанда қосылды. Олардың мақсаты Қазақстанның тәуелсіз ел болуы еді. 1990 жылы сәуірде республиканың жоғарғы кеңесінің ұйғаруымен Қазақ КСР президентінің қызметі тағайындалды. Жоғарғы кеңестің сол мәжілісінде тұңғыш президент болып Нұрсұлтан Назарбаев сайланды. Ал қазан айында Қазақ КСР-нің мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданды. Бұл құжаттың тарихи маңызы зор. Құжат республика егемендігін заң жүзінде бекітудің бастамасы болып, мемлекеттік құқықтық нормалар бекітілді. Елде еркін қимылдар жасала бастады. Экономика, шет елдермен байланыс, Семей атом полигоны жабылуы туралы іс-әрекеттер жүргізілді. Қазақстан президенті Қазақ КСР-нің қауіпсіздік кеңесін құру жөнінде одақтық бағыныстағы мемлекеттік кәсіпорындар мен ұйымдарды Қазақстан үкіметінің құзырына беру туралы, Қазақ КСР-нің сыртқы экономикалық қызметінің тәуелсіздігін қамтамасыз ету жөнінде жарлықтар шығарды. Қазақстан 1990-1991 жылдардың ішінде Беларусьпен, Әзірбайжанмен, Қырғызстанмен, Өзбекстанмен, Ресеймен, Украинамен экономикалық шарттар жасасып, өзара достық және ынтымақтастық туралы келісімдерге қол қойды. Ал 1991 жылдың желтоқсаны ірі саяси оқиғаларға толы болды. Олардың ең бастысы КСРО-ның ыдырауы еді. Ресей, Украина және Беларусь басшылары 1922 жылғы КСРО-ны құру туралы шарттың өз күшін жойғанын жариялады. Қазақстан Республикасы тарихында тұңғыш рет бүкіл халықтық президент сайлауы өтті. Сайлауда Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жеңіске жетіп, тұңғыш президент атанды. 1991 жылы 10 желтоқсан күні республика атауын өзгерту туралы заң қабылданып, дәл осы күні Нұрсұлтан Назарбаев ант қабылдады. Желтоқсан айында Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңы қабылданды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі жарияланды. Тәуелсіздік Қазақстанға қазақ халқының 2,5 ғасырдан астам уақыт бойы үзбей жүргізген күресі арқылы келді. Бұл мерзім ішінде қазақ халқы 400-ге жуық көтеріліс жасады. Тәуелсіздік жолында ауыр шығындарға ұшырады. Күрес үстінде қаза тапты. Концентрациялы лагерлерге айдалды. Аштан қырылды. Шетелдерге тентіреп кетті. Зиялы қауымын жоғалтты. Тілі мен мәдениетінен айырылуға таяды. Бұрын КСРО құрамында болған, кейін өздерінің тәуелсіздіктерін жариялаған республикалар – Армения, Әзірбайжан, Беларусь, Қазақстан, Қырғызстан, Молдова, Өзбекстан, Ресей Федерациясы, Тәжікстан, Түркменстан, Украина басшылары Алматыда бас қосты. 1991 жылы 21 желтоқсан күні аталған тәуелсіз мемлекеттердің жетекшілері тәуелсіз мемлекеттердің жаңа ұйымын құрғандары туралы хаттамаға қол қойды. Бұл жолы одақ сөзі достастық сөзімен алмастырылды. Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік тәуелсіздігін жариялауы Қазақ халқының тарихындағы шын мәніндегі ұлы оқиға болды.
Қазақстанның тәуелсіз мемлекет ретінде әлемдік қауымдастыққа енуі, бұған дейін тоталитарлық әкімшілік жүргізіп келген қазақ халқын ассимиляциялау, қазақ жерін Ресей империясының бөлігіне айналдыру саясатын күлін көкке ұшырды. Қазақ халқы ұлт ретінде жойылып кету қаупінен құтылды. Ұлттық тіл, мәдениет, дәстүр, мораль қайта жанданып, өзінің табиғи даму жолына қайта түсті. Ұлттық зиялы қауымның қалыптасуына және дамуына жағдай жасалды. Әлем халықтарымен терезесі тең, іргелі ел болу құқығына ие болды. 1991 жылы тұңғыш рет қазақ ғарышкері Байқоңырда Союз ТМ-13 кемесімен айға сапар шекті. Тоқтар Әубәкіров аспан әлемінде қалықтаған бірінші қазақ ғарышкері болып, тәуелсіз Қазақстан тарихына енді. Тәуелсіздіктің арқасында қол жеткен ең үлкен жетістік республика аумағында ядролық полигонның жабылуы. 1991 жылдың 29 тамызында Қазақ КСР президентінің Семей ядролық сынақ полигонын жабу туралы жарлығы шықты. Қазақ жерінде 40 жылдан астам уақыт бойы сынақ жүргізілген ядролық қаруға нүкте қойылды. Елбасының осы тарихи шешімі, батыл қадамы бүгінде дүние жүзіне мәлім тарихи фактіге айналды. Ал Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы Қазақстан президентінің ұсынысын мақұлдап, 29 тамызды халықаралық ядролық қару жараққа қарсы күрес күні деп жариялады. Қазақстан Республикасы Біріккен Ұлттар Ұйымына 1992 жылғы 2 наурызда мүше болып қабылданды. 1992 жылы 2 шілдеде Қазақстан Республикасының конституциялық сотын сайлау туралы Қазақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің қаулысы жарыққа шықты. Сонымен дүние жүзінің демократиялы елдеріндегідей Қазақстанда да 3 тармақты билік пен басқару жүйесінің негізі қаланды. 1992 жылы Қазақстан Республикасы тарихындағы ерекше мәртебелі жыл. Бұл жылы еліміздің мемлекеттік рәміздері туы, елтаңбасы, әнұраны дүниеге келді. Маусым айында тәуелсіз Қазақстанның елтаңбасы мен туының жаңа үлгілері қабылданса, осы жылдың 1990 айында әнұранның жаңа мәтіні бекітілді. ...1992 жылы Алматыда дүние жүзі қазақтарының тұңғыш құрылтайы өз жұмысын бастады. Әлемнің әр түкпірінде тарыдай шашыраған бауырларымыздың басын қосқан жиын шетел қазақтарының атамекенге оралуына септігін тигізді. Тәуелсіз Қазақстан демократиялық даму жолын қалаған зайырлы, әлеуметтік және құқықтық мемлекеттік болып құрылды. Тарихтағы ақтандақтардың сырлары ашылды. Жазықсыз жазаланғандар ақталды. Ұлтаралық қатынастардың нағыз келбеті ашылды. 1993 жылы берік тірлігіміздің куәсі болған ұлттық валюта теңге айналымға енді. Ұлттық валютаны әзірлеу қатаң құпия түрде жүзеге асты. 1994 жылдың 16 ақпанында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ядролық қаруды таратпау туралы шартқа қол қойды. Сөйтіп Қазақстан өз еркімен қуатты қарудан бас тартып, ядролық қаруы жоқ ел ретінде осынау зұлматпен күрестің алғашқы баспалдағын қалады. Қазақстан Республикасының тәуелсіз мәртебесіне сай жаңа конституциясы 1993 жылы қаңтардың 28 күні қабылданды. Ал 1995 жылы оған өзгертулер мен толықтырулар енгізіліп, 30 тамызда жалпы халықтық референдум негізінде Қазақстан Республикасының жаңа ата заңы қабылданды. Ол 5 қыркүйек күні өз күшіне енді. ...1996 жылы Қазақстанның араласуымен Шанхай ынтымақтастық ұйымы құрылды. Осы ұйымның құрылуына сол кезде біраз жұрт күмәнмен қарағанымен Шанхай ынтымақтастық ұйымы өзінің шынайылығын, қажеттілігін танытты. Бүгінде бұл ұйымның әлемдегі беделі айтарлықтай жоғары. 1997 жылы 20 қазанда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның жаңа астанасы Ақмола қаласы болғанын ресми түрде жариялады. Ал 1998 жылы елордамыз Ақмолаға астана аты берілді.
2000 жылдың 10 қазанында Астана халықаралық экономикалық ұйым ретінде кеден одағына қатысушы мемлекеттердің басшылары қол қойған Еуразиялық экономикалық қоғамдастық құрылды. Аталған қоғамдастықты құру туралы келісімге Қазақстан, Ресей, Беларусь, Тәжікстан және Қырғызстан мемлекеттері қол қойды. Кейін Еуразиялық экономикалық одақ құрылып, қоғамдастық алынып тасталды. 2003 жылы Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер жетекшілерінің бірінші құрылтайы өтті. Тарих жүзінде бұған дейін дәстүрлі үш бағыттағы дін басшыларының бір жерде бас қоспағанын ескерсек, бұл Қазақстанның басты жетістіктерінің бірі саналары анық. В 2009 жылы Қазақстанда жалпы ұлттық халық санағы өтті. Ел тәуелсіздік алғалы бері екінші рет өткізіліп отырған ұлттық халық санағы Қазақстан тұрғындарының саны 16 миллион 4800 адам болғандығын көрсетті. 2010 жылы Қазақстан Еуропаның қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық ете бастады. Қазақстандық төрағалықтың ұраны 4-ті, яғни Trust – сенім, Tradition – дәстүр, Transparency – транспаренттік және Tolerance – төзімділік болды. 2010 жылы 1-2 желтоқсанда Астанада Еуроатлантикалық және Еуразиялық кеңістікте кең ауқымды бөлінбейтін және кооперативті қауіпсіздік құрудың көкейкесті мәселелерін талқылау үшін ұйымға қатысушы елдер мемлекет және үкімет басшыларының саммиті өтті. Бұл ірі халықаралық ұйымның саммитінің Астанада өтуі мемлекет ішінде еліміздің әрбір азаматы ішінде 2010 жылдың басты оқиғасы болды. 2010 жылдың аяғы және 2011 жылдың басында 7-ші қысқы Азия ойындары Астана, Алматы қалаларында өтті. 2011 жылы Азияда Қазақстан үшін салтанатты түрде мәресіне жетті. Азияда да тұңғыш рет 11 спорт түрі бойынша 69 мадақтау жиынтығы таразыға салынды. Оған Азияның 27 мемлекетінен 1000-нан астам спортшы қатысты. Олардың арасында атақты спортшылар, олимпиада және әлем чемпионатының жеңімпаздары бар. Азияда ойындары барысында 10 континенталдық рекордтар анықталды. 2012 жылдың 22 қарашасында Қазақстан 2017 жылы елде әлемдік көрме өткізу құқығына ие болды. Халықаралық көрме бюросы мүшелерінің қатысуымен Астана 103 дауыс жинап, 10 маусым мен 10 қыркүйек аралығында елордада Экспо 2017 өтті. Оны тамашалауға әлемнің түкпір-түкпірінен 3 миллион адам келді. В 2019 жылы Қазақстан үшін тосын оқиғаларға толы болды. 19 наурызда Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев өкілеттілігін тоқтатты. 9 маусымда кезектен тыс сайлау өтіп, 70%-дан астам дауыс жинаған Қасым Жомарт Тоқаев ел президенті болып сайланды. Ал 20 наурызда өткен парламент палаталарының бірлескен отырысында Астана атауы Нұрсұлтан болып өзгерді. Осыған дейін бұл бастама сан мәрте көтерілсе де, депутаттар тиісті заң жобасын дәл осы күні қабылдады. Осыдан 30 жыл бұрын Қазақстан халқының тәуелсіздігі арқасында әлем картасында жаңа тәуелсіз мемлекет Қазақстан Республикасы пайда болды. Содан бастап, тамыры тереңге тартқан баба тарихына бай, ғасырлар қойнауына сыр шертетін мәдени мұрасы мол, жаңашылдыққа ұмтылатын экономикалық және рухани әлеуеті зор Қазақ елі әлемдік қауымдастықтың толық қанды мүшесі болып, өркениеттік дамуға өз үлесін қосып келеді. Тәуелсіздік ең басты құндылығымыз. Бұл күнге сан ғасыр бойы армандап жеттік. Барша қазақстандықтар үшін тәуелсіздіктің мәні де, маңызы да айрықша. Өйткені біз тәуелсіздігіміздің арқасында тарихымызды түгендеп, тілімізді, дінімізді және ділімізді қайта оралттық. Ел аман, жұрт тыныш болсын.